Шымкенттік базарлар қатарында ашылғанына небәрі 4 айдай уақыт болған базар бар. Ол Барыс деп аталады. Қазіргі таңда қаладағы алдыңғы қатарлы сауда орталықтарымен иық тіресіп жұмыс жасауда. Ашылғанына көп бола қоймаса да мұнда сауда орындары жоқтың қасы. Сатушылардың 95%-ы сүріліп кеткен Қазыбек базарынан келгендер. Нағима Қуандықова сауда саттықпен айналысып жүргеніне 20 жылдан асыпты. Ол саудамен айналысуды Қырғы базардан бастаған. Кейін Қазыбек базарына көшіп, көкөніс сатумен айналысыпты. Дінмұхамед Қонаев пен Тұрар Рысқұлов көшелерінің қиылысында салынып жатқан жолайрықтың салдарынан нәпақысын тауып отырған базары сүріліп, Барыс базарына келіпті. Қазіргі жағдайын айтып берді. Сауда істеп жатқаныма менің қазір 22 жыл болды. Озерадан бастағанбыз. Одан Карл Марсқа келдік. Баяқта істедік, бір 18-15 жыл болды ма, сол шамада. Одан кейін осы жаққа келдік міне. 2001-дің Барыс базарына, январь айының 25-сіне осы жаққа көшірілді. Көпшілікпен, сол базарымызбен жалпы осы жерге орналастық. 6 ай аренда төленбейді деген. Аренда төленіп жатқан жай жоқ. Ешқандай свет, газ, суға ондай услуга алынып жатқан жай жоқ. Сол жалпы ырзамыз. Администрацияға барлығына рахмет. Барыс базарында тұрмыстық қажетті заттар, ет сүт өнімдері мен киім кешекте сатылымда бар. Ал көкөніс, жеміс жидектің басымы өзіміздің өңірдің диқандарының өнімдері екен. Біздің жоғары біліміз бітірген уақыттарда осындай кәсіпкерлікке бет бұратын заман басталып кетті ғой. Соған байланысты осыны 25 жыл осымен айналысамын. Басында Ираннан, Қытайдан тасыдық бірнеше жылдар. 2010 жылдан бастап өзіміздің отандық өнімге келе бастадық. Себебі біздің елде де осындай алма баулар салынып, алмалар өсіретін дәрежеге жетті. Сондықтан осы қазіргі таңда өзіміздің отандық өнімді сатумен айналысып жатырмыз. Барыс базары қаңтардың 17-сінен бастап жұмыс жасап келе жатқан сауда орталықтарының бірі. 7 гектар жерді алып жатқан базарда 4 гектары ашық аумақта орналасқан. Мұнда сатушылар арнайы жүк көліктерімен тұрып саудасын жасай береді. Сондай-ақ 320 дүңгіршек және қоймалар бар. 20-25 қаңтар аралығында толық көшіп келді базар. 350-дей кәсіпкер қазіргі таңда жұмысын жасап жатыр. Арнайы жаңа контейнерде отыр. Арнайы складтарда отыр. Одан бөлек 200-дей кәсіпкер автокөліктермен сатып жатыр. 600-дей кәсіпкер қазір өз жұмысын бастап жатыр. Бұл диқандарды қоспағанда. Қазіргі уақытта енді көктем уақыты. Мынау қияр, қызанақ, құлпынай, басқа да түрлі жаңағы өсімдіктер пісіп жетпеуіне байланысты көптеген диқандар біздің базарда өз өнімдерін сатып жатыр. Ең төменгі бағада біздің базарымыздан бүкіл осы қаланың базарлары, атап айтқанда ірі базарлар, Алаш, Жібек, Қырғы базар, Айна базарлары осы жерден көтерме бағасымен алып кетеді. Базар директоры биыл сауда орталығының көлемі артады деп отыр. Қазіргі таңда сауда орталығының территориясында 4 гектар жерде құрылыс жұмыстары басталып кеткен. Айта өтейік, маусым айында Әмбебап базардың екінші бөлігі ел игілігіне беріледі деп күтілуде. Нұрлан Пайызов, Антон Семенов, Нұрланбек Саидов, Нар-Ньюс.